Қазақстанда киттердің жаппай қырылуына пастереллездің Б түрі себеп болуы мүмкін деген алдын ала диагноз қойылды. Бұл туралы биологиялық қауіпсіздік ғылыми зерттеу институтының бөлім меңгерушісі Мұхит Орынбаев арнамызға берген сұхбатында мәлім етті. Елімізде пастереллезге қарсы вакцина бар, алайда олар осы уақытқа дейін тек ауыл шаруашылығы малдарына қарсы қолданылып келген. Жыл басынан бері 250 мың киіктің 134 мың қырылды. Қорытынды диагноз қойылмайынша, дертке қарсы ешқандай ем көрсетілмейді, дейді биологиялық қауіпсіздік ғылыми зерттеу институтының бактериялық вирустың мониторинг жүргізу бөлімінің басшысы. Біздің жұмыстарымыз жалғасып жатыр. Осының айдың аяғына дейін бітіреміз деп ойлаймыз. Бүгін рабочий группада келісімге келдік, жаңа бағдарлама жасадық, соны енді жылдан бастап атқарамыз.